600 жердің жыры даудамай қаласты. Назарбаев даңғылындағы 46-шы үйдің тұрғындары мен сол ауладағы 600 жердің иесі бір мәмілеге келе алмайды. Бұл дауға басу айтар ешкім болмаған соң тараптар бақылаушы органға жүгінген. Келесі сюжеттен көріңіздер. Бұл көпқабатты тұрғын үйдің ауласындағы темір қоршау тұрғындарды тайтықтатып бітірді. Олар бұл аулада құрылыс жұмыстарын жүргізгенге наразы. Закрыли все проходы. Люди барлық жерді жауып тастады. Мына жерде адамдар жүретін жол болған. Ал әрі қарай балалар алаңы. Балаларға ойнайтын жер қалмай қалды. Баскетбол алаңы да жабылды. Бұл жер құрылыс жүргізетін аумақ емес. Үйдің ауласын жауып тұр. Сондықтан біз қарсымыз. Территорию двора занимают вот эта площадь. Тұрғындардың шағымына жергілікті атқарушы билік өкілдері де жедел түрде жауап қатты. Әзірге құрылыс жұмыстары тоқтатылып тұр. Настоящее время отделом земель қазіргі таңда қалалық жер қатынастар бөлімінің шешімімен іс қалалық прокуратураның қарауына жіберілді. Тексеру жұмыстары 15 күнге созылады. Бұл уақыт аралығында құрылыс жұмыстарын жүргізуге болмайды. Аталмыш жердің иесі Павлодар ауданына қарасты Ольгинка ауылының тұрғыны Мұрат Сармурзин. Оның айтуы бойынша бұл 600 жер телімін 2018 жылы анасы сатып алған. Бірақ бірден құрылыс жұмыстарын бастауға мүмкіндік болмапты. Қыруар қаражатты талап етеді. Мен барлық кезеңнен өттім. Жерді сатып алдым. Архитектуралық рұқсат қағазым да бар. Техникалық төлқұжатпен құрылыс жүргізуге құқылы деген құжаттарым да қолымда. Тұрғындардың не үшін наразы екендіктерін түсінбеймін. Меншік иесінің сөзінше қоршау орнатар кезде тұрғындар тарапынан арыз шағымдар көп түскен. Заңды түрде сатып алынған жер екендігіне қарамастан қысым көрсетіп отыр. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары тоқтап тұр. Зардап шеккен қос тарап прокуратураның тексеріс нәтижесін күтіп отыр. Мәселенің мән-жайын Ертіс телеарнасының тілшілері бақылауда ұстайтын болады. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ринат Абдулкаюмов, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.